Құрметті Кәрім Қажымқанұлы, құрметті әріптестер, есепті кезеңдегі мемлекеттік әлеуметтік саясатты іске асыру жөніндегі шаралар мемлекет басшысының тапсырмаларына сәйкес іске асырылды. Бюджеттік сала қызметкерлерінің жалақысын жыл сайынғы арттыру шеңберінде ағымдағы жылдың бірінші шілдесінен бастап кезекті 30% арттыру жүргізіліп, 1 300 000-нан астам адамды қамтыды. Бюджет қызметкерлерінің орташа жалақысы бірінші қарашадағы жағдай бойынша 52 000 теңгеден 61 500 теңгеге жетті. Зейнетақылардың мөлшері де арттырылды. Базалық зейнетақы төлемінің мөлшері қайта қаралып, ең төменгі күнкөріс деңгейінің 50%-на дейін жеткізілді. Бүгінгі күні орташа зейнетақы 35 600 теңгені құрап отыр. Мемлекеттік базалық әлеуметтік жәрдемақылардың мөлшерін жыл сайын арттыруда сақталып отыр. Ағымдағы жылы олардың 9%-дық өсімі қамтамасыз етілді. Мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан берілетін әлеуметтік төлемдер де көбейтілді. Халыққа қордан берілген әлеуметтік төлемдердің сомасы биылғы жылдың өзінде 56 миллиард теңгені құрады. Ағымдағы жылдың бірінші қарашасынан 342 000 ана бала туғанда берілетін бір жолғы жәрдемақы алды. 438 000-нан астам ана бала күтіміне берілетін жәрдемақымен мүгедек балаларды тәрбиелеуге, ана болуға байланысты ай сайынғы жәрдемақы төлемдерін алып отыр. Есепті кезеңдегі басты мәселелердің бірі кәсіпорындардың жалақыны уақытылы төлеуін қамтамасыз ету болды. Көптеген кәсіпорындардың қаржылық жағдайын қиындатқан соңғы дағдаршылдардың көлеңкелі салдары бұл мәселеге де әсер етті. Өңірлерде дағдарысқа қарсы штабтардың жұмысы жалғастырылды. Бас прокуратура мен өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылды. Қабылданған шаралардың нәтижесінде ұзақ уақыт бойы кешіктірілген жалақы берешегі 2010 жылдың басынан 4,6 миллиард теңге құраған болса, қазірге бұл қарыз 1,9 миллиардқа дейін төмендетілді. Есепті кезеңге жұмыспен қамту 2020 бағдарламасын әзірлеуге және іске асыруға бағытталды. Бағдарламаны іске асырудың пилоттық жылының алғашқы 4 айында бағдарламаға қатысу мәселемен жұмыспен қамту орталықтарына 72 000-нан астам адам келген. Бірінші қарашадағы жағдай бойынша 47 000 адам бағдарламаға қатысушы ретінде қарастырылды. Әлеуметтік келісімшартқа қол қойғандардың 56% жастар. Бос орындар базасындағы бос жұмыс орындарына 5 000-ға жуық азамат жұмысқа орналастырылды. Бағдарлама шеңберіне 66 000 адам оқумен қамтылды. Олардың ішінде 44 000 адам кәсіптік даярлау, 19 000 адам қайта даярлау және 3 000 адам біліктілігін арттырудан өтті. Кәсіптік оқумен 453 техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдары айналысуда. Бағдарлама шеңберінде еліміз бойынша шамамен 3 000 кәсіпорын мен ұйымда 13 000 адам әлеуметтік жұмыс орындарына жұмысқа тұрғызылды. Әлеуметтік жұмыс орындарындағы орташа айлық 44 000 соманы құрап отыр. Бағдарламаның екінші бағытында ағымдағы жылдың бірінші қарашасында 1800 адам кәсіптік негіздерін оқудан өтті. Өңірлерде ереже бойынша микрокредиттік ұйымдарды іріктеу және азаматтарға микрокредит беру іске асыру жүктелген уәкілетті органдар қалыптастырылды. Бірінші қарашадағы жағдай бойынша азаматтарға микрокредит беру үшін 3 облыста Ақтөбе, Шығыс Қазақстан, Павлодарда басталған. Мұршара, подводи, итог подводите. Жалпы осы жылға құрметті Кәрім Қажымқанұлы, бағдарламаның іске асырылуы апта сайынғы негізде бақыланып, барлық қойылған талаптар орындалады.